Ресейдегі Қазақстан елшілігі Наурыз мерекесіне арналған ресми қабылдау өткізді. Салтанатты кеш барысында елші Марат Тажин сөз сөйлеп жиналған қауымды мерекемен құттықтады. Шараға Ресейдің белгілі саясаткерлері, ірі компаниялардың жетекшілері, шоу-бизнес өкілдері мен дипломаттар және қазақ диаспорасы қатысты. Жиынға келген мәртебелі меймандардың барлығы да Қазақстан мен Ресей қарым-қатынастарының жоғары деңгейде екеніне тоқталып, алдағы уақытта да өзара байланысты арттыра беру керек деген пікір білдірді. Олардың айтуынша, екі жақты әріптестіктен бөлек кедендік одақсында көп жақты интеграциялық процестердің дамуына мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тұлғасы зор ықпал етіп отыр. Ресей мен Қазақстанның қарым-қатынасы стратегиялық әріптестіктің ғана емес, шынайы достықтың да үлгісі дер едім. Ресей басшысы Владимир Путин Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевпен кездескенде басқа бірде-бір елдің жетекшісімен соншалықты жиі жолықпайды. Біздің бірнеше жылдан бері жалғасып келе жатқан достығымыз одан әрі нығая беруі тиіс. Көп кешікпей Еуразиялық экономикалық одақ құрылады деп үміттенемін.